Тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Құрбан айт діни мереке ғана емес, барша адамзатты бір-біріне көмек қолын созуға үндеп, бауырмалдыққа баулайтын үлкен рухани құндылық. Бұл күндері адамдар жақындарына ақ тілектерін арнап, игі істер жасауға ұмтылады. Бүгін елбасы барша қазақ елін қасиетті мерекемен құттықтап, осындай игі тілегін жеткізді. Мемлекет басшысы бұл ұлық мейрам адамдарды ұстанатын діні мен ұлтына бөліп жармай, бір-бірін қадірлей білуге зор ықпал ететіндігіне мән берді. Рухани тұтастығымызды нығайтып, бірлігімізді бекемдей түсет деді. Сондай-ақ президент айтта шалған құрбандықтарыңыз бен жасаған қайрымды істер сауаптан жазылсын деген тілек тіледі. Құрметті отандастарым, баршаларыңызды бүгінгі мұсылманның ұлық мерекесі Құрбан айт күнімен құттықтаймын. Менің жарлығыммен бұл күн бүкіл мұсылмандарға, халқымызға, Қазақстанға мейрам деп жарияланған. Жұмыстан елдер босатылып, осы намазын парызын орындасын деп. Осы айлардың ішінде халқымыз намаз оқып, құлшылық жасап, Алладан тілек тіледі. Құрбан деген сөз, жақындау деген сөз, Аллаға жақындап, Аллаға ақ тілегімен. Қолынан келетін азаматтар құрбан шалып, тілегін тілеп жатыр. Бұл Алланың көрсеткен жолы пайғамбарымызды. Әр қайсысын елдің тыныштығын, бала-шағаның аманшылығын, болашақта ойлап, намаз оқып тілеу тілеген шығарсыздар. Сол тілектің барлығы елімізге орындалсын. Бұл құрбан айт деген біздің дәстүрімізге қазақтың бірге дейтін нәрсе. Елдің бірлігі, болашағы біріншіден, екіншіден иман, қанағат, қайырымдылық дегенді білдіреді. Бұл күндері ағайын туысқан бір-бірімен қауышып, бірінің үшіне кіріп, дәм татып, кемтарларға көмектесіп, жақсылық істейді. Осы күні қазақтың азаматтары рухани жаңғыру бағдарламасымен өзінің туған жеріне, ауылына жақсылық жасап, қаражатын салып, аурухана, балабақша, мектеп барлығын жасап жатыр. Осы қайырымдылық та сауапты болады деп есептейміз, оны жалғастыра беру керек. Еліміздің бірлігі ең негізгі мәселе. Мұсылмандық деген барлық мұсылмандар қандай ұлтта болсын, бір-бірімен бауыр туысқан болып саналады. Соны ұмытпауымыз керек. Құрбан шалу тек қана қолынан келетін азаматтардың жасайтын ісі болады. Құрбан мерекесі тек қана құрбан шалумен аяқталмайды. Адамның ниеті, көңілі таза болу керек. Аллаға қай жерде жүрсе де, сонда барлығы қабыл болады. Құттықтаймын. Аманшылық пен саушылық дендеріңізге үлкен денсаулық, бала шағаларымызға, жанұяларымызға береке бірлік, баянды болашақ тілеймін. Нұрсұлтан Назарбаев Астанадағы Әзірет Сұлтан мешітіне арнайы барып Құран бағыштады. Сондағы халықпен де жүздесіп, ақ тілегін айтты. Елбасы жуырда елімізде дүниежүзілік діндер басшыларының 6-шы съезі өтетіндігін айтты. Еліміздегі бірліктің арқасында түрлі конфессия өкілдері Қазақстанға жиналды. Мереке, үлкен мереке. Мұсылманның ең ұлық мерекесінің біреуі ораза айт болды, намаз оқыдық, тілек тіледік, Аллаға сұрадық, өзіміздің дінімізге қайтадан оралғанымызға тәуба дейміз Аллаға. Құрбан деген сөз Аллаға жақындадым деген сөз. Сондықтан сол шалған құрбанның әрқайсысы өтіп өткен ата бабаларымыздың күнәсін кешіріп, олардың тілегін бізге әкеліп дарытсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Алматылықтар да Құрбан айт мерекесін шын мәнде өз дәрежесінде атап өтті. Жамағат болып сап түзеп, айт намазын оқыған соң көпшілік әкімшілік пен муфтият ұйымдастырған спорттық сайыстарда бақ сынады. Білекті жігіттер қошқар көтеріп қол күрестірді. Бақ сынаушылар арасында қошқарды ең көп көтерген адамға Шопан ата түлігі сыйға беріледі. Бұған қоса жарысқа қатысушылар өрмелеу машығын паш етіп, баған басындағы сыйлықты олжалады. Орталық мешіт аумағында ұйымдастырылған шараға 500-ден аса адам қатысса, келушілерге дастархан жайылып, құрбандық еті таратылды. Мына жерде осы мешітіміздің жанына спорттық шаралар өтіп жатыр, жақсы.
қазақтың ұлттық спорт түрлерінен, қол күрестен, асық атудан, қой көтеруден сонда жақсы шаралар өтіп жатыр осы жерде. Ойымыздан шығып жатыр. Тек өзім жеңіп қалған болмаса, жақсы спорттық шаралар ұйымдастырып жатыр. Алла разы болсын баршаңызға. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Талдықорған өңірі бойынша өкілдігі Құрбан айт мерекесіне орай марафон ұйымдастырды. Оған 100-ден астам тұрғын қатысты, айт намазынан шыққан жамағат қала көшелерімен 4 шақырымдық жарыс жолын жүгіріп өтті. Бас жүлдегер шипажайға жолдама алса, қалған 3 орынға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Ал жасы 60-тан асқан марафоншылар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға ынталандыру сыйлықтары берілді. Сондай-ақ Талдықорғанда қасапшылар жарысы мен бүгінгі мейірім мен құтберекенің мерекесі Құрбан айтқа арналған түрлі қайырымдылық шаралары ұйымдастырылды. Мәселен, нөмірі 24-ші бағыт бойынша қатынайтын 7 автобус адамдарды тегін тасымалдауда. Бұл іске такси қызметтері де өз үлестерін қосып жатыр. Марафон шарасы ұйымдастырды, жақсы өтті. Рахмет осындай қауым ұйымдастырып жатқаны. Келесі Құрбан айтқа аман-есен жетейік. Құтты болсын айт мен. Одан бөлек қалалық мешіттерде осы Құрбан айт мерекесі үшін көптеген спорттық шаралар ұйымдастырып жатыр. Аудандарымызда ат жарыстар ұйымдастырып жатыр, көкпарлар беріп жатыр, теңгалулар, қазақ күрестері өтіп жатыр. Және мынау қаламызда бүгін 24-ші маршруттың 7 қоғамдық көлігі адамдарды күні кешке дейін тегін тасымалдайды. Бұның барлығы осы Құрбан айт құрметі үшін болып жатыр. Батыс Қазақстан облысының Федоровка ауылында бірнеше бағытта автобустар қатынай бастады. Сержан Идиятов есімді жергілікті кәсіпкер қолға алған бұл бастама ауыл тұрғындарын қуантып отыр. Өйткені Теректі ауданының орталығы болып табылатын ауыл аумағы жыл санап өсіп келеді. Ал мектепке баратын балаларға кемінде 3-4 шақырым жолды еңсеру қажет. Әсіресе қолайсыз ауа райы кезінде егде жастағы адамдарға өте қиын. Сондықтан кәсіпкер автобус тоқтайтын жерлерге талапқа сай шағын дүкені бар аялдамалар да салып берген. Оны өз өнімдерін сатуға мүдделі ауыл кәсіпкерлеріне тегін ұсынып отыр. Туған жерді, өскен өлкемізді түлету парызымыз. Сондықтан бұл әрекетіміз арқылы пайда көруді емес, сәлде болса ауылға қолдау көрсету басты мақсатымыз болды, дейді ұйымдастырушылар. Детям очень тяжело добираться до школ. Балаларға мектепке бару оңайға түспейтін себебі ауылдың мына жағында қазақ, ал мына шетінде орыс мектебі орналасқан. Енді міне ауылымызға автобустар қатынай бастады. Біз бұған өте қуаныштымыз. Өзім сабақ беретін түзету сыныбындағы мүмкіндігі шектеулі балаларға да жақсы болды. Осындай автобустар маршрут ауылдың ішінде ұйымдастырып, 3 автобус сатып алып жібердік. Себебі Федоровка ауылы ұзын, кішкентай балдарға қыста, күзде, көктемде сабаққа баруға кішкене қиындау. Үлкен адамдарға, мүгедектерге енді өскен жеріміз болғасын, өзім кішкене болса да көмек болсын деп ауылымызға бәрін ұйымдастырып жатырмыз. Елімізге келген шетелдік инвесторлар енді өз жобаларын іске асыру барысында еш қиындық көрмейді. Себебі еліміздің мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен Қазақ Инвест ұлттық компаниясы бірігіп инвесторларды қолдау жобасын қолға алды. Осы арқылы ірі инвестициялық жобаларға жан-жақты жәрдем жасалады. Мәселен, Ақмола облысында бүгінде 11 инвестициялық жоба аталған жұмыстың жемісін көріп отыр. Себебі олардың жүзеге асуына заңнамалық кепілдік берілген. Мамандардың айтуынша, қандай да бір іске, нысанды іске қосу барысында кәсіпкерлер көбінесе жер телімін алу жағынан қиындық көреді екен. Одан басқа жасанды әкімшілік кедергілерде жетерлік. Айталық, жыл басынан бері Ақмола облысында 25 мемлекеттік қызметкер өз жұмысын тиісті деңгейде атқармағаны үшін жауапкершілікке тартылған. Инвесторларды жемқорлықтан алдын ала үшін, оларды жан-жақты қолдау үшін колл-центр ашылған. Егер де оның сұрағы республика деңгейінде шешілуге керек болса, онда біз Қазақ Инвесттің жат орталық офисіне қосамыз оларды, хабарласамыз, олар өз жұмыстарын бастайды. Барлық керек министрліктерді, барлық керек мемлекеттік органдарды олар қосып, бірлесіп шешеді сұрақты. Ситуация могут быть разные. Әкімшілік кедергілер әртүрлі болады. Мәселен, мемлекеттік мекеме заңда жоқ құжаттарды талап етуі мүмкін, немесе рұқсат қағаздарын кешіктіруде кезігіп тұрады. Сондықтан біз осының бәрін қадағалап отырамыз. Ал егер жемқорлық дерегі жайлы арыз түссе, жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы іске кіріседі.
Жамбыл облысы егін ору науқан аяқтады. Өңірде биыл 281 мың гектар алқапқа арпа бидай егілген. Қазір қамбаға 657 мың тоннадан астам асық құйылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда өнім көлемінің 9%-ға артқанын көрсетеді. Мұндай жақсы нәтижеге шаруалар мемлекеттік қолдаудың арқасында қол жеткізіп отыр. Жаңа комбайндар дәнді дақылдарды төкпей шашпай жинауға септігін тигізуде. Астық жинаудан аудандар арасында қордайлық шаруалар көш бастап тұр. Аудандағы биылғы түсім 123 500 тоннаға жеткен. 650 мың гектар жалпы егіс көлемі, соның барлығы негізінде биыл жиналады деп жоспарланып отыр. Оның ішіндегі 281 мың гектардан астам масақты дәнді дақылдарды құрайды. Масақты дәнді дақылдардың ору уақытысы қазір аяқталып, міне орташа қазір өнімдігі 23.8 центнерден құрап отыр. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 1.4 центнерге артық. Ақтөбеде 5 үй апатты жағдайда тұр. Арнайы құрылған комиссия бұл үйлерде тұру қауіпті деген қорытынды жасаған. Жалпы қалада 300-ге жуық ескі үй бар, жақында сондай бір үйдің проблемасы шешілді. Ірі құрылыс компаниясы мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде ескі үйдің орнына жаңасын тұрғызатын болды. Қала билігі апатты жағдайдағы барлық үйді жеке компанияларға беруге дайын. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Чекалин атындағы көшедегі 5 үй өткен ғасырдың орта тұсында салынған. Екі қабатты шағын үйлерде 8 пәтерден бар. Ескі үйлердің құбырлары шіріп, шатырдан су ағып тұр. Комиссия апатты жағдайда деп жариялағаннан кейін, қала әкімдігі тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы баспана алуды ұсыныпты. Зейнеткерлердің көбі бұл ұсынысты қабылдамай отыр. Несиені төлей алмаймыз деп қорқады. Жаңа үй алып кетуге жағдайымыз жоқ. Туалетіміз общий, канализациямыз бірде жүреді, бірде жүрмейді. Ақбұлақты да трубаларын бәрін осы екі этаждың әр жақтың бүкіл адамдары жиналып, өз күшімізбен салдық. Енді бізге өткенде жыл стройдан адамдар келді, акиматтан, застройщиктер келді деді. Осы жерге оценкетті квартирлеріміз миллионның үстінде әр квартирді. Біз оған дополнительно жетпейтін ақшасына кредитке кіргіміз келмейді. Бізге ең болмаса полуторка орнына полуторка берсе, двухтың орнына двух берсе деп, әйтеуір тұратын вторичный жилиодан берсе де деп, соған келсеміз. Төбемізден жаңбыр жауған кезде су өтеді, соны жамаймыз әйтеуір қолдан келгенше. Мына ағаштарымыз арасында құлап төбемізге де түскен күндері болды, оларды да алып жинап жүрген күндеріміз болды. Енді бұл жерде жағдайы бар отбасылар көп емес енді. Көбісі пенсионерлер, көп балалар. Со енді қолдан келгенше осы жоғарда отырғандардан көмек сұраймыз. Қала билігі ескі үйлерді жоюдың бірнеше механизмін қарастырыпты. Яғни қаланың орталығында жаңа үй салғысы келетін компаниялар ескі үйлерді сатып алуына болады. Ол кезде пәтер иелеріне баспананың ақшасы немесе жаңа пәтер ұсынылады. Қазір құрылыс компаниялармен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар осы біздің қала әкімдігі жанынан біздер жеке меншік серіктестік аясында, жаңа бағдарламасы аясында жұмыс жүргізіп отырып, осы Ақтөбе қаламыздың ірі деген жаңа компанияларды шақырып, сол компанияларға осы үйлерді жаңа сатып алуға ұсыныс беріп отырып, олар осы үйді орнын жаңа бұзып, қиратып, жаңадан көппәтерлі үй көтереді, немесе осы қаламыздың жаңағы жақсы қолайлы ауданынан оларға жер учаскесін береміз жаңағы мердігерлерге. Мердігерлер табылса, ескі үйлердің орнында жаңа көп қабатты үйлер бой көтереді. Әзірге бір компания бір үйді ғана сатып алып, құрылыс жұмыстарына кіріскелі жатыр. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағали, Байбек Дәуітов, Ақтөбе хабар 24. Қазақ-өзбек шекарасында орын алған мәселе шешімін тапқан секілді. Өйткені үкімет аралық келісім негізінде жол картасы жасалып, қазір 4 бірдей өткізу пункті қайта құрылып жатыр. Құрылыс аяқталса, шекара арқылы тәулігіне 400-ге жуық ауыр жүк көлігі еш кедергісіз қатынайтын болады. Ал Бауыржан Қонысбаев өткізу бекетіндегі жағдайға Өзбекстанға Қазақстанның транзиттік дәлізі арқылы өтетін көлік нөпірінің едәуір артуы сеп болды, дейді көрші елдің кеденшілері. Оған
Бұған қоса Ялама бекеті, Ялама өткізу бекеті бұрынғы жерде жұмыс істеген. Мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Ардақ Теңгебаев шекараға арнайы барып, Өзбекстандық әріптесі Мұратжан Азимовпен кездесті. Басқосуда тараптар көлік нөпірін азайту жөніндегі ортақ келісімге келді. Өзбекстандық кеденшілердің келтірген мәліметіне жүгінсек, 7 айда екі ел арасындағы транзиттік ауыр жүк көлік нөпірі 61% артқан. Осы аралықта 122 000-нан астам жүк көлігі шекара асыпты. Бауырлас елдер арасындағы экономикалық байланыстың жақсаруы барыс келісің артуына негіз болып отыр, дейді мамандар. Пропускная способность таможенных постов. Шын мәнінде ол жердегі кедендік өткізу пунктінің мүмкіндігі көлік ағынына төтеп бере алмайды. Соның салдарынан осындай кептеліс орын алды. Былтыр екі ел үкіметі бірлесіп жол картасын жасады. Онда 4-1-дей өткізу бекетін қайта жабдықтау қаралған. Көлік кептелісіне қатысты айтарым, қос мемлекеттің кеден саласының басшылары шұғыл шекараға барып, жағдайды көріп, тиісті құрылымдарға тапсырма берді. Қазір шекарадағы мәселе шешілді. Көліктер еш кедергісіз өтіп жатыр. АҚШ президенті Дональд Трамп Ресейді қысымнан құтқарудың жолдарын айтты. Рейтер ақпарат агенттігіне сұхбат берген Ақ үй басшысы ресми Мәскеу Құрама Штаттармен Украина және Сирия мәселелері жөнінде ынтымақта болуы тиіс. Жалпы АҚШ Ресейге 2014 жылдан бері бірнеше санкция салды. Соңғы рет шектеу шарасы тамыздың 8-і күні Ұлыбританияның Солсбери қаласында бұрынғы ресейлік тыңшы Сергей Скрипаль мен оның қызына жасалған қастандықпен байланысты қабылданған еді. Оның бірінші бөлігі тамыздың 22-сі күні күшіне енуі керек, ал 3 айдан соң тағы шектеу шаралары қабылдануы мүмкін. Алайда Мәскеу өзіне тағылған айыптарды жоққа шығарып, мұндай әрекеттің заңсыз әрі халықаралық саудаға нұқсан келтіретінін жеткізді. Айта кетейік, бұл санкциялардың кейбіреуін алып тастау Ақ үй басшысының құзыретінде, бірақ олардың бірқатарын Конгресс қабылдаған. Кеше Шешенстанда жасалған шабуылдарды Ирак және Левант лаңкестік ұйымы мойнына алды. Бұл туралы осы топпен байланысты Алмак ақпарат агенттігі хабарлады. Алайда оған ешқандай дәлел келтірген жоқ. Ал Ресей тергеу комитетінің мәлімдеуінше лаңкестік әрекеттер бір уақытта үш мекенде жасалған. Біріншісі Шали қаласында орын алды. Қылмыскерлер пышақ пен аудандық полиция бөліміне кірмек болып екі адамды жаралады. Бірақ тәртіп сақшылары лаңкестерді атып өлтірді. Екінші шабуыл Мескер юрт мекеніне кіре берістегі тексеру бақылау бекетінде болды. Лаңкес осы нысанға жақындап келіп, сөмкесіндегі жарылғышты іске қосты. Бірақ ешкім жарақат алған жоқ. Содырда тірі қалды. Соңғы шабуыл Грозный қаласында болды. Мерседес көлігіне мінген екі содыр бақылау бекетінен тексерусіз өтіп, полицейді қағып кете жасады. Қуғын басталып, жолда тұрған екі полицей оларды атып өлтірді. Тергеушілердің айтуынша, шабуыл жасағандар 18 жасқа толмаған жеткіншектер екен. Италияның Калабрия аймағындағы нөсер мен су тасқыннан 10 адам қаза тапты, тағы 10-нан астам кісі жарақат алды. Бұл туралы осы елдің азаматтық қорғаныс қызметінің басшысы Карлос Танси мәлімдеді. Оқиға Паллина ұлттық саябағында орын алды. Аймақта жауын басталғанда 18 адамнан тұратын екі саяхатшылар тобы осы бақта болған. Салдарынан Раганелла өзен арнасынан шығып, саяхатшылардың көбін су ағысып кеткен. Жапа шеккендердің арасында бір кішкентай қыз бар. Қазір олардың барлығы ауруханаға жеткізілді. Бразилиялық қорықтарға жеке компаниялар иелік етуі мүмкін. Мемлекеттік және жекеменшік туристік фирмалар бұл орайда келісімге келмек. Оларды қорықтарды туристік вилаларға айналдырмақшы. Ал құқық қорғаушылар заңнамаға қарсы қол жинап жатыр. Себебі мұндай базалар қорықтағы сирек кездесетін аң құстар мен экзотикалық өсімдіктердің көзін жоюы ықтимал. Экологтар қорықтардың жекенің меншігіне өтетінін айтып, бұрыннан дабыл қағып жүр. Бірақ оған құлақ асып жатқан атқа мінерлер жоқ. Келісім құжаттары дайын, енді ресми өкілдердің қолы ғана қажет. Демек, бразилиялық фауна мен флора түгелдей кәсіпкерлер қолына өтеді. Мұндайда алаңдаушылық білдіру қалыпты жағдай, бірақ шектен шығудың қажеті жоқ. Біз өзіміздің мүмкіндігімізді пайдаланып, қорықтарды кеңейтеміз, дамытамыз. Әрине, кәсіпкерлер өз мүддесінде ойлайды. Дегенмен, табиғатқа еш зиян тимейді.
ал экзотикалық өсімдіктерге келер болсақ, олар енді мемлекетке емес, нақты бір адамға тиесілі. Биліктегілер де кәсіпкерлердің қорыққа жанашырлықпен қарап, жаңа тыныс-тіршілігіне сенімді. Туристер тартылып жатса, ол мемлекет үшін де тиімді. Ал экологтар қорықтардың ақша жасайтын емес, сүйсіне тамашалап демалатын орын екенін алға тартады. Жеке компаниялар қаласа, мына жерде сафари жасап жібере алады. Сирек кездесетін жануарларды атып, тыйым салынған жерде қыдырғысы келетін туристер бар. Адамның қалауы осы. Табиғатты құрту заң жүзінде бекітіледі деп еш ойламап ем. Құжатқа қол қою мемлекетті тұмса табиғатты қорғау міндетінен босатады. Әзірге ормандар мен бақтардың қандай шартпен әрі қаншаға сатылатыны белгісіз. Ал заңнамаға қарсы топтың үндеуіне мыңдаған адамдар қол қойып үлгерді. Мерей Мұратханқызы, Анна Орлова, Бразилиядан, хабар 24. Әзірге осы, назарларыңызға рахмет.